Бисмиллахиррахманиррахим. Маңдай сүйектерге суықтың әсері мен қуат тәрейнеді. Тыныш жолдар дерттерін қозғайды, сондай-ақ кей адамдарда үрей, мазасыздық пайда болады. Бұл кезең ми қан тамырлары мен жүрекке салмақ түсетін кезең болмақ. Қазанның алғашқы 10 күндігі. Сондай-ақ аумалы төкпелі кезең болады деген ақпарат алынды. Ауыр толқынды сәулелердің әсері күшейеді, жүйкеге зиян тигізетін. Сондай халықтың сабырлығын сыналатын кезең болады екен алда. Балалардың науқастану жағдайлары көбейеді. Тобық сүйектерден белгі алып, аяқ сүйектер әлсірейтіндер көбейеді екен. Сондай ақ түрлі қоспа қосылған дайын тамақтардан ұшыну жағдайлары жиілейді. Танаты тұрған кезде адам баласы білет болса да далаға шығып жүріп қайту керек. Жүректен ми арқылы көп сөздер салады және жүректі тыныштығын сезеді. 3 дана болмаса 2 дана ыстық суға езіп қою керек сарымсақты. Сәл суыған соң аздап ішу керек. Іштегі құрттарға жақсы әсер береді. Тылсымда ғарышкерлердің үндері көп болады қосатын. Сарымсақты пияз екеуін езіп, азанда бір шай қасық ішсе тымаудың жолын алады. Абай атаның Роман жолдарының кітабын оқу керек деген ақпарат келді. Зікірге Райымбек ата, түкті шашты Азиз баба аталар келді. Көріністе жауынгер қыз көрінді, үстінде киімі ерекше, бас киімі сары жылтыр матадан тігілген, шүкірлеу қатар-қатар жалпақ теңгелер тағы қойыпты. Атын жетектеп күн шығысқа қарап тұрды, жәнделі қыз дегенін келді. Келесі көріністе бір үйдің сыртын көрсеттік көк қақпасы бар екен, ұзын бойы бойлы костюм киген ер адам бала көтеріп шығып келеді. Оның артынан кеңістікте бір өзбектің тақиясы еріп жүрді. Ер адамның басына киіліп жатты. Қақпаның ар жағынан Ағланбек аға тағы да басқа адамдар шығып келеді. Келесі көріністе бір әйел адам келе жатыр тақуа киімде. Басына қойдың жүнінен жасалған бас киім. Әйелдің сыртынан бір түрлі заттар бөлініп шығып жатты. Ол әйелдің бойынан бөлініп жатқан сасық істер екен. Ақшамызды күрі түкті бәді. Наданлар ойлан ба жақсылыққа, үміт отын жағып істін адамдылыққа, иманын сатып қаралыққа шайтанмен жасар ойнасын, тіл қатар жамандық пен мастар өншен арамастар, артық кемсіз дүние ғұмар бәрін сатар қарынның аманына, кемшілігі жоқ сүттен ақ арынның тазалығы судай болар, сөйлейді артығын ондайлықпен жасанды ұрпақ жырлайды ібіліші. Ақшам зікірі, Сүйінбай ата. Қуыршақпен оқытып, ішірткі ішкізер жандар қарабақсылыққа тән істері қыздарына ауыртпашылығы түсер. Қасындағы аруағы еріп жүрер, жандар көп болғанымен көп құдай белгісін сезінбес. Ұлттық ұлан сарбаздарына астан улану қаупі бар. Арыстан баба кесенесі маңайы көрінді. Келешек ата жолда еңбекке қарай әрбірінде несібе мол болады деп кетті Қайназар ата. Нәпіл намазды күнде оқыса келетін терең ақпараттар бар, сұрақтарға жауап табылады деп кетті Сүйінбай ата. Бейне көрініс көрдім, аспаннан Алла деген сөз көрінді. Алла, мен сендермен біргемін. Оян қазақ, сендерге берген бақ құсын ұстаңдар, әлемге таратыңдар. Көш қозғалды, артта қалып қоймаңдар, деп кетті Түктібай ата. Қыспақ салам, ақ құсын қырлардыға түс аян беремін. Түсінбесе сынаққа саламын, деп кетті Сергей Сен. Жамбыл ата ренжуде ордадағы пенделерге дәретсіз жүрмесін жер ана қаһарлы әр шаңырақты мешіт қылса келер шаңырақтарға оңдық бар береке ауыз бірлік махаббат өсіп өніп саналары ашылады өлген жандары тіріледі тақуалық өзін тану Алланы тану, келер жақсылық өздеріне, ұрпаққа Алла тақуалықтарды жақсы көреді. Көрініс көрдім, мәруәнді шапан тігіп, пішіп тігіп жатыр. Ою өрнек көрсетті. Әрбір шаңырақ
ayakka kigiz oy örnek bolsa köz tilden korgan boladı. Korkkan perşteler kigizde oturup oynasa yem jüredi. Auruğa şipa boladı. Dep ketti Tüktübay ata. Jün jastık, jün körpe istep jambınsa yem şipa düz ayanğa jalganadı. Dep ketti batır atalar. Adamdarga aşığu näpil oraza ustap tazaru kerek sol arkılı özlerin tanıp sanaları aşıladı. Ne üşün ömürge kelgen biledi. 5 kündük jalgan ömürde köp jaqsılık istep künalar keşirledi dep ketti Jambıl ata. Korkut ata koldau saldı. Adamın basını, erkek adamın basını körsetti moynının aşık ekenin. Tılsımda iki kaskır oturdu bir-birine tistlerin aksetip, ırıldasıp, iki ude kiyin şegindi. Arbağa jegilgen at riza bolmadı. Kojayını katalı edi, ırıp soğup, ayamaydı eken. Körünüz, seldi körsetti Kazakstan'da. İki sarpını kördüm. Rahman Rahim. Текті жазушылардың шығармашылығына халықтың қызығушылығы артырады. Бел ауруы ұшығады. Берекесі кеткендердің, ата жолында жүргендердің берекелері кіреді. Кілемді көрсетті, кілемнің үстінде сәбилер еңбектеп жүгіріп жүр екен. Ата жолына армандаған, бала тосқан шаңырақтарға сәбилер келе бастайды деп түсті. Таң зікірі Арыстан баба белгісі менен. Шырқырап шықса шындықтың шыңырадан шыққан зор үні, зар үні, үміт еткен ұрпақта тан ата баба аруағы, жарқырап тұрған нұр, Алланың сыйы, суырылып алдыңға шыққан ұрпақтарға Алла қолдауымен сыйланды деді. Өткірлік осы нұрмен келеді. Ол үшін бас тазалығы жаулық таза болу керек деді. Бас тазалығы дегенде жаулық үнемі таза болу керек екен. Келі бір арнайы тігілген бас киім бар, ол ұзамай табысталар деді. Жеті атаның аруағы қолдаушы, періштелер таң бозына дейін күзетте тұрды. Тұрар, Мұхаммедтің атасы Әбдімүтәлләп атаның жарық жұлдызы болған, оны дара жандарға ғана сыйға тартуда. Тартылар, ұзамай ел ішінде жеті пендеге осы сый тартылар деді. Жаңағы сол ма деп ойлап қалдым. Бұлақ көрсең көзін аш деген үн, оны үн құзыретіне ие болған жандарға бұйырар. Өз өздеріне мұқият қараңдар, аруақтар сенімін ақтаңдар деген үн келді. Жұпар иіс сыйға тартылса, абай болыңдар, шекпендеріңді үнемі киіп жүріңдер. Міне сандық құпиялар ашылуда. Осы апта үлкен өзгеріс кезеңі. Жеті адамның жұлдызы жанды. Жеті ұрпақ үлкен іске жұмылдырылды, сыр сандығы ашылды, тылсым құпиясы деген осы. Ілім ғылым іздеумен тартылынбасаңдар, биік межелер жетелейді. Ұлы рух дүниеге келді, қасиетті ұрпақтарға қолдау болар деді. Рахман Рахим, бүгінгі ақшам намазының зікірінде өте үлкен жаңағы не жүрді, ем жүрді. Осы сол жақ жауырын иығымдан төмен қарай бір атала шаншытып, Айшанамызге басымды бір атала ауыртты. Содан бір жәндіктер, нұқыл жәндік, неше түрі бар жаңын жәндіктің бұлай оң түстке қарай көрші батыр. Көп кетті өте. Мен зікірдің аяғына шейін сол болама дейім, жол бір уақытта тоқта деді, кетіп бітті. Соларды көрсетті, сенің көйім бір тақтайды қойып, бір жалпақ балық сияқты бірде мен ұстап аппын, соны шаппақшы жатырмын сен қуырайын деп. Соны көрсетіп отыр. Сенің көйін өте үлкен не келді, нұр келді. Жақсы көрініс болды бүгін, жақсы бүгін көрініс осы. Асағам құр ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Орда ғалия молдағылыға келді, жаулығымен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Алла тағала жарылқайын десе пендегі бәрі оңай екен. Жетім болсам да жетімдікті көрмедім. Әйел болсам да ел қорғаған батыр болып шыға келдім.
Жалған дүниенің жалпағынан баспасам да ахиретте жарылғанып шыға келдім. Сол үшін де аруақ болып арттағы қазақ әйелдерінің тағдырын алаңдаймын. Білім білімін пайдаланып, әйел біткенде азғындыққа түсірді. Билік пен теңдікті пайдаланған әйелдер ойына келген істеуде. Байдан байға шығу ұят емес, тапқан баласын қоқысқа лақтыру ұят емес, үлкеннің бетінен алу ол да ұят емес, енеге бағынбау ұят емес, шашы жайып жартылай жалаңаш жүру де ұят емес. Қазақша сөйлемеу ұят емес, тағы тағылар. Міне бүгінгі 30 елдің қатарына кіретін жаңа білімді қазақ әйелдері осындай. Мұнымен қайда барып оңасың? Әйтеуір қазақ болуды атал жолдықтар жаңартып жатыр. Ісімен де, түр-түсімен де, киген киіммен де көп күлгі болуда. Алла мені аруақтары қолдап, солардан ғана үміт бар. Бастарын нық көтеріп, алға қадам басуда. Бұл әйелдер тарихта мәңгіге қалады. Бұлардың ерлігі менікінен де жоғары деп баға берер едім. Санасы уланған жандармен күресу оқ атқаннан да қиын ба деп ойлаймын, деп кетті Әлия Малдағылы апамыз. Сүкірден алған ақпарат. Кешқұрым уақыт екен, дала қараңғы. Көптеген қарақұрым адамдар болды. Адамдар бір қолдарын жоғары қарай созып тұрды. Аспан кеңістігінен бес бұрыш пішінді күмістей жарқыраған жарық зат қалықтап түскелі жатты. Адамдардың қолына тая берген кезде нәресте бала болды. Бала балпанақтай, ала аяқ қолы балғадай екен. Жан жағына қарап іздегенін таппағандай болды. Өзіне әке шеше таңдап жүр екен. Сүйретпей аяқ киім киген адамның аяғы болды. Аяқтың саусақ ұштарынан бастап, бұлшық еттері семіп, аяқ терлері қартая бастады. Таңғы аспан әлемін көрсетті. Аспанда бір жарық жұлдыз туды. Сол жұлдызға атқа мінген сауыт киген батыр жұлдызға қарай көтеріліп кетіп бара жатты. Ай толған кезде кереге көздің жоғарғы тұсында және де алты бұрыштың жоғарғы тұсында болады екен. Бір алланың атымен бастаймын. Көтерілу деген сөз келді. Бірінші аурулардың көтерілуі, екінші жақсы жағынан ата жолының деңгейінің көтерілуі. Қауіп бар деп келді. Бірінші тектен ажырап жындылықтың өршуі қауіп деп келді. Екінші сенімсіздік тәуекел жоқтықтан ата жолына қауіп деп келді. Қысқа толқынды жер сілкіністері көп болады. 12 санына жалғану болады. Қарымта басталады. Табиғи ресурстар әр аймақта қорғалсын деген ақпарат келді. Даланың шөбі жабайы деп қорқу жоқ. Оның ішінде емге де жасауға болатыны бар. Анар қабығын алып, сыртын қайнатып, ішсе іш өткенге пайда. Жұмыртқаның ішін азанда бір рет шекедеу керек. Шишаков келді, зікірге үн қосты. Алдағы уақытта Қытай ел қалаларында ішін су басады. Қазақ елінде толқын басталады. Қазіргі уақытта халықта қорқыныш жоқ. Бұрынғы уақытта әжелеріміз бір күніміз кетіп жатыр деп жылаушы еді. Қазіргілер қаншама Алла жазыларын берсе де сілігітпей отырғандар бар. Дүниенің мастығынан Құдайды да үмітіп, бірақ Алла ескертуші, алдын ала ескертіп отыр. Жер шарында көп құбылыстар болады. Дайын болып отырыңдар. Уақытын қалай зымырап өтіп жатқан, уақытын қадірін білмей өтіп жатқан Алла өз жобасын көрсетеді. Бірақ онда тым кеш болады. Пушкин зікірге үн қосты. Үлкен болып көбейіндер, менің құлдарым мейірімді, сабырлы, жүректері жібіген, жанашырлық, өзін ғана сүймей, бүкіл дүние жүзін сүйетін құлдарым деген ақпарат келді. Көп әйел адамдардың құлдары көрінді. Әр ұлттың құлдары, негрдің, европалықтардың құлдары болды. Глобусты қоршағандай қолдарын көтеріп алды. Келесі көріністе күйме кетіп барады. Күймені айдап отырған адам батыр. Батыр екен, көздері көк, өткір, сақал мұрты қап-қара өңді жігіт болды. Келесі көріністе су айдайтын диірмен көрінді. Алтын диірмен екен, ақырын айналып жатты. Келесі көріністе жазық далада үлкен оба тұр. Сол обаның қасында суға түскенде киетін ауа жұтатын затты киіп алыпты.
Сол жерде газ ба, бір басқа табиғи зат табылатын сияқты. Ол жер біздің шіріктінің жазығындағы көп обалар бар, солардың біріне ұқсайды. Сарбай ата, танзікірі, қайраншыл жалған ой, сабырлаған нәпсі ой, тұншылаған шалыс ой, қара күшке билеткен бой, рақымы жоқ істер ай, мұн шағатын көңіл ай, ыссіз қалған екі қол, жарасы күй шағатын шалы ой. Танзікірі, адам өресі өрісінің тазалығына байланысты. Семей өңірінде биологиялық қару жасайтын завод ашпақшы. Шығыстың шырайын келтірер әншілері өнерін бекем ұстасын. Жай тастың өзін әдемілік ретінде қолдануға болады. Ақұлағы, қыдырайлы аруақ, белгісімен. Адасқан аққу сұңқарлар таза жолынан адасса, өздер кінәлі болады. Алып қашпа сөздерден аулақ болыңдар. Бар ықыласың халықпен болсын. Назардасыңдар, әрқайсың. Басыма жеткен аққуым, сұңқарым, сарбазым, тұрарлық бол. Әрқайсың ішіңді білем. Тірі кезде де әрқайсыңды жақсы таныдым. Тәуекел деп жүрдім. Қазір өкініштемін. Кім қандай халде жүр, бәрін білемін. Рұқсатым бар. Өз отбасымнан үміт күтпеймін. Аққу мен сұңқардан туылған бала киелі саналады. Солардан үмітім зор. Тұла бойы мөрленген пердеде. Әке шешесі қисық болса да перзенті алып шығады. Құдайдың әмірі орындалады. Биікке шығу үшін де көп қиындықтан өтеді. Сын сағаты соққанда қасыңда боламын, қолдаймын. Адал ниетің болса, ниетің теріске кетсе, теріс айналамын. Көп қателік жасап бір түзелгенге кешірім мен сыйы бар. Керісінше болғанда азабы бар. Келесі көріністе Орал-Оренбург шекарасы құжат тексеретін бөлмеден Байсұлу апа шығады. Далада бір ер адам, коляскада жүре алмайтын ер адам соған қалтасына бірдеңе салып отыр. Келесі көріністе Рашан тәте Ғалияны Нұрсұлтан бір дейтін вокзалдан алып қалады, пойызға отырғызбай. Сен осы жақта керексің деп. Сен ақтөбеліктер Аршат Рызат жасөспірімдер сол Аршатты ләззат ұстап тұрған қарашашананың ордасында көріп отырмын. Оған 8000 беру керек деп соны үн келді. Ол жақ бір жаққа жол жүрейін деп жүр ма? Негізі Игіл ағамен байланысы бар. Келесі көрісте бір қолымда орамал ұстап тұрмын, басқа орайтын әдемі орамал, бірақ жаңа емес, негізі ол Байсұлу апаның орамалы. Келесі көріністе бір жігіт, артынан анасы тез жүргіл жатыр, екеуі аулаға кіред, ордан ауласына отырып, анасы шаршап отырып, айтады, кішкентай кезінен ауырады, есі жоқ деп. Фарида орданы жинастырып жатыр, ордада тағы да бір есік бар екен деп көрсетті. Содан кейін көріністе Сарқ жанапа, қай кезде зияратқа билет алған кезде мені жанымнан қалдырма деп. Көрініс мәуелеген жеміс ағаштары өсіп тұрған бақ ішінде жеміс жиып жүрген жастар көрінді. Үн келді. Келешекте қазақ жерінде диқаншылықты қолға алатын кәсіпкерлер көбейер деген. Жамбыл ата белгісімен ақпарат. Тыныштық таппай жүрекке аласырып тынсымай тура жолын іздеген тектілер оянар. Аталы жолға қадам басатын кез болар. Ел ішінде көптеген өзгерістер орын алар. Билік қабылдаған заңдарына наразылық танытып, халық ішінде толқу болар. Жақсы мен жаманды ажырата алмай, сендей соғысқан жастар адасып, сындарға шырайтын кез болар. Отбасындағы тәрбиенің жоқтығы үлкен келеңсіздікке әкеліп соқтырар. Шеттелге ағылатын жастар көбейер, ел ішінен тегінен өздерінің ажырап. Түрлі оқиғалар орыналар, білім ұшақтарында сындар болар, бала өміріне қатысты. Ауру өршіп, тұмау түрлері көбейер, дәрі дәрмек бағасы шарықтайтын кез болар. Маңғыстауда, Ақтау, өзен қалаларында халық толқуы орыналар. Арты шиеленіскен дауға ұласып, қамауға түсер жастары. Жаратқанның қаһары түсіп, табиғат апаттары көп болар, кей өңірлерде, Қарағанды, Семей жақта деген үн келді. Бисмиллахир рахманир рахим. Зікірден алған ақпарат.
Kırgızstan'da Oş kalası aumağında 3-4 kölümünde jer silkinisi boladı. Taraz kalasında şağın jihaz fabrikasının sınağı var, toxtan abay bolu kerek. Tauларда орланып тыгылган жылқылар топтары табылады, дау болады. Көп жылдар бойы айналысқан істері айқындалады. Алматы мен Тараз ортасындағы тауларды көрсетті. Өскеменде Шиманайха санаторийінде өрт қаупі бар. Көмек кезінде келмей шығын шығады. Бұл ескерту болар деп келдік барады. Ордаға Дин Мухаммед Қонаев ата келді. Қалам мен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Алла тағала нәсіп етіп үлкен-үлкен лауазымды қызметтің тізгінін ұстадым. Қазақта мақал бар. Ләззат ала алмаған әйелдің күйігі жаман, түсіп қалған лауазымның биігі жаман деген. Мен лауазымымнан түсіп қалсам да күйінген жоқпын. Ендігі күнің не болар екен деп қазақ халқын келешегінен қорықтым. Болатын нәрсе болмай қоймайды. Қазақ халқы осы 30 жыл ішінде жемқорлар мен қарақшылардың тепкісінде болуы да заңдылық еді. Өйткені халықтан қанағат кетіп қалды. Аш көзділікпен жайлап алған көңілдің берекесі болмауы да түсінікті жағдай емес пе? Мен дүниені ойлағаным жоқ. Өйткені менің жүрегімде ең бірінші халқым тұрды. Керек десең, ұрпақ сүюден де халқымды артық көрдім. Құдаймен сырластым, жасырын Аллаға көріп сыйындым. Зухра екеуміз Құраннан айырылған жоқпыз. Аузымнан кәлимем түспей кеттім. Атақ деген ең бір ауыр дерт. Атақ келген соң адам өзгереді. Өзгермеу үшін қорған керек. Мен қорғанымды аруағымнан таптым. Егер менің бойымда қандай да бір жақсы қасиет болса, ол сабырлылық. Сабырлылық маған Алладан келді. Жанымды алып жатқанда да сабырымнан айырылмадым. Атақ шатаққа ұласады. Сол үшін де адам баласы үнемі сақ болу керек. Сен сенсің, өзіңді толық тануға тырыс та, қызмет ет. Деп кетті Дін Мұхаммед Қонаев ата. Altyazı M.K.